достар, сіздермен бүгін біз Әлем Ері арнасы және де бүгінгі біздің влог өздеріңізде білетіндей Тараздағы күндеріміздің бір күні. Және де бүгін мен боянып дайындалып алдым, сағат бізде қазір жеті. Влогты сразу осылай бастап кетіп жатырмын, себебі бағанадан бері дайындалдым, өзім түсте тұрдым. Так что қазір мен жиналып қай жерге бара жатыр десеңіздер, бүгін менде тоже кездесу. Бүгінгі кездесу менде әсемен болады енді. Өздеріңізде білетін шығарсыздар, кішкентайымнан бірге өсіп келе жатқан подругам. Және де ол енді Алматыға түскен болатын, мен Астанаға түстім, и біз вообще көріспей кеткен болатынбыз. Енді Таразға жиналып жатқандықтан біз әрине де бүгін кездесейік деп қазір жиналып сөйтіп алдым. Енді қазір киімді ауыстырып сөйтем, сосын барып бірге кездесіп әсемен бірге бір кафеге баратын боламыз. Біздің Тараздағы влогтарымызды көру үшін арнамызға кіріп қарап көрсеңіздер болады. Сонымен қатар біз 24 сағат поезда чемодан жинаймыз деген неше түрлі влогтар түсірген болатынбыз, видеолар. Сондықтан да арнадан видеоларды көрсеңіздер болады. Мен болсам өте күшті қылып макияж жасап алдым. Өзіме қатты ұнап тұр мына жасаған макияжым. Қазір енді күшті қылып киіну керек, бірақ білмей тұрмын не киетінімді. И потом шашымды да бір нәрсе қыламын. Все, мен уже әсеммен кездесуге паркқа келе жатырмын. Қазір қараңғы. Все, әсем екеуміз бір бірімізден адасып, короче, мен арғы бетінде тұрмын, бұл мына жағында тұр. И мен таптым. Ала тұр ғой. Тұрсың, қараш. Біз келдік кафешкаға. И мынау қызбен наконец-то кездесті. Танисыздар ма достарды? Біз позор болып үлгердік уже. Короче, бізде прикол болды. Мына жақта орын жоқ. И біз сол үшін басқа жаққа барамыз. Енді қай жаққа барамыз? Күшті. Біз ақыры бір кафешка таптық. Қасында тұрған. И қазір заказ беріп жатырмыз. Бізде заказдарымыз келді. Осындай паста, суши, сосын мынандай креветки мен салат. И потом әсемнің пастасы. Все. Бізге ас болсын. Әңгіме айтып отырып жейміз. Біз все ат тұшы отырдық, әңгіме айттық. Бізде сағат қанша болды? 12-ден 10 кетті. Қанша 8-де келдік. И әлі отырмыз. Қазір енді сөзге түсіп сөйтіп жатырмыз. Вот, күшті. Достар, біз шықтық. Қанша сағат? Бізде сағат, прикиньте. Уже бір болып қалған ғой. Бізді прямом смысле қуып шығып жатыр рестораннан. Қуып шықты ғой бізді тата ғой. Иә. Болды қайтыңдаршы айналаңдар деді ғой. Адас кайфым сөйлесіп. Күшті. Тикток түсіріп жатырмыз. И қазір енді біз тикток түсіріп жатырмыз. Вот мында тұрып. Күшті Тараздың мынандай өте популярный несіндеміз, спортындеміз, ДВД деген. Қалай жүрсің? Жылы болып тұр негізі. Петишкам келді. Вот, иә, петишкам келді достар. Бұрынғы влогтарымыз емай, екеумізде кішкентайымыз ғой, андай ше. Біз кәдімгідей өскенбіз. Біз почти бір жыл болып қалды негізі көріспегенімізге даже. 8 ай. И наконец-то көрісіп тұрмыз. Сами жылап мына не деп. Суықтан. Әсем так мило. Жылап жатыр, мен келді де. Келді де қуанам. Біз жүрміз. Сөйтіп әсем мына жаққа келіп телефонын зарядтап жатыр. И біз такси заказ беріп қойдық, қазір таксиміз келеді. Біз күтіп жатырмыз. Біз еще күшті жақта отырмыз.
біздің школьный блогтарды кімнің есінде достар? Лагерьдің де бар ғой шы? Мен уже үйдемін, қазір киімді ауыстырып алған болатынмын. Енді макияжымды сүрту керек, сөйтіп жататын болам, потому что уже үйдегілердің барлығы ұйықтап қалған. Мен деген кеш келіп, и макияжды сүртуге прям андай жалко болып тұр, и плюс ерініп тұрмын. Вот осындай жебетпен сүртемін. Бәріне сәлем, бүгін бізде уже соңғы күн. Бүгін бізде енді демалысымыздың соңғы күні, ертең уже сағат 11-де кететін боламыз. Қайтадан пойызға мініп, өзіміздің қалаға, Астанаға баратын боламыз. Негізі Астанаға да сағынып қалдық. Сол, бүгін бізде 9-ы, и қазір мен жиналатын боламын. Ұйқымнан бүгін ерте тұрдым, мерейде ерте тұрып, ерте кетіп қалыпты. Қайда кеткенін білгеніңіз келсе, өзінің влогында салатын болады мерей, өзің қасыстарымен кездесуге кеткен болатын. Ал мен болсам, тоже ұйқымнан тұрып, қазір жиналып жатырмын. Мен бірінші өз тірліктерім бар, таразда негізі істеу керек, соны потом барып кездесемін подругаларымен, сосын класпен кездесетін шығармыз, білмеймін оны енді, но мектепке барып қайтатын боламыз, 125-ке барамын. Ал пока что мен қазір жиналамын. Короче, мына жақтан Каспиді таптым, қазір кіретін боламын, осы жақтан мен карта істеу керекпін. Вот дайындалып отыр менің карточкам. Мен автобустан түстім. Прикиньте, Тараздан келіп, автобусқа мінгенде бір қызық екен. Но менің еще бұрынғы үй жағым 7-ші микрорайон. Йо-майо, ностальгия болып жатыр. Мен мұнда Анелдің үйіне келіп қалдым. Короче, біз қазір Анелді күтіп жатырмыз. Анель шашын істеп жатыр. И ары қарай шығатын боламыз. Кстати, маған Анель мамасына бір подарочек берді. Қазір бірінші класстағылармен жүрмеске барамыз. Кім таразда солармен барып жолығамыз. Все, біз наконец-то шықтық. Қазір таксиміз келе жатыр. Мұнда жүрмеске барамыз. Күн жүрсің арамыздан. Бізде Алишер мен Аяужан екеу қырылып, кім айтатын аларды мектеп бітіріп кеткен деп. Біздің сары добрый мектебіміз. О май гад. Мінекей біздің 125 мектебіміз. Күшті. Күшті достар. Қазақ чөсі екен. Біздің бірақ мұғалім жер ешкім жоқ нақта. Мұнда новинка, короче. Мұнда нәрсе қойып қойыпты. Вот, короче, бізде қазір. Өзіміздің бұрынғы. Короче, біздің кабинет. Мына жағыда. Уже жауып светін өшіріп кетіп қалған ғой. Та-дам. Ема, прям. Кезінде осы жақта отырып. Прям андай. Иә. Прям. Все, біз. Көрдік, ешкім жоқ, к сожалению. Но мектебіміз күшті. Все, біз, короче, торт алып келдік. Қаз кіреміз. Айнұр апай қайда? Кет қалды? Базар жоқ. Кет қалды? Мамат қолы. Айттым ғой, бе сенде? Ақта. Режердің түрін достар қалапында. Ай, уже мен ұжаным. Өзіміз. Мен жоқ етпеймін бірақ. Осылай. Қазір кеп қалдық. Біздің тортымызды, короче, Айнұр апай алмады, потому что бір жерге асығып кетіп бара жатқан болатын, и бізге өздерің жей салыңдар деп. Сөйтіп, вот, біз өзіміз келіп отырып жеп жатырмыз. Балалар басқа жерде, короче. А біз болсақ өзіміз қазір смузи алып,
сөйтіп мынаны уже жеп бастап жатырмыз. Заказдарымыз. Рахмет. Все, біз отырып қазір ішіп әңгіме айтатын боламыз и все, сөйтіп қайтамыз. Мен деген үйге кіріп шығып бара жатырмын. Қалған тортты тастап кеттім үйге. Мына жақта екеуі. Біз, короче, шығып ары қарай мартқа келдік. Басқа компашкамен жүрміз. Бізге кіріп қосылды тағы да кластастарымыз. Сөйтіп қазір марттамыз. Короче, но мартқа келмегелі почти бірталай болып қалды. Біз енді аралап жүрміз. Іші, конечно, кішкентай. Астанадағы нелерге қарағанда. Но все таки. Біз деген Арбатқа келдік. Тараздың Арбаты мынандай екен. Елка бар. Как всегда, үшеуміз. Там еще балалар. Мысалға дем болып тұр ғой. 121 орында. 822. 22. Шырырыңыз. Өлі! Өлі ақын көтін деп атыр ғой аналар. Все, жүрміз. Біз, короче, Арбатты аралап жүрдік. И потом қайтадан бір заведениеге келдік. Қазір тамақ ішетін боламыз. Жеп нәрселер аламыз. Фастфудқа келдік. Вот біздің кола. Жандарым, менің токсик қыздарым. Өтір камераға милашка болады. Ужас. Все, біздің донерлер келді. Бізге ас болсындықтар. Короче, влогым барлығында біз только тамақ ішіп жатырмыз. Бізде сағат қазір 10-12 кетті. Ал бізде болса пойыз 11:55 жүреді. Қазір біз мерекеміз сыртқа шығып магазинге бара жатырмыз. Вот, короче, біз фирканға келдік. Қазір алатын боламыз. Все, мерекеміз деген толтырып корзинаны алдық. Қазір уже кассаға келдік. Ал достар, осымен біздің видео да соңына жетті. Сіздерге біздің влог ұнады деп ойлаймын. Бұл біздің Тараздағы соңғы влогымыз. Сол себепті барынша активтеріңізді білдіріп, видеоға лайк басып, комментария жаза кетіңіздер. Осы біздің салған Тараздан влогтарымыз ұнады ма? Арнамызға жазылып қойыңыздар, себебі алдыда әлі көптеген қызықты видеоларды, влогтарды салатын боламыз. Мерекеміз сіздерге осы Тараздағы күндеріміздің барлығын түсіріп жүруге тырыстық, және де барлығымен бөлісіп, реакцияларын көрсетіп, барынша қызықты контент жасауға тырысқан болатынбыз. Сіздерге осы Тараздағы влогтарымыз ұнады деп ойлаймыз. Ал енді сіздермен бірге болған біз Әлем медиа арнасы келесі видеода жолыққанша. Пока-пока!